Так, бізде шамалар арасында тәуелділікке берілген есептерді шығару 50-ші сабақ. Сабағымызды бастамас бұрын каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Так, заттың бағасы санның құнын қалай табуды естеріңе түсірдік. Жақсы, заттың құнын табу үшін біз бағасы мен санын көбейтеміз. Мысалы, егер бір кәмпит 50 теңге тұрса, онда 2 кәмпит қанша теңге тұрады мысалы? Біз ол үшін 2 мен 50-ді көбейтеміз, 100 болады. Сол сияқты. Ал егер де біз бағасы мен санын құнын санына бөлеміз, сонда бізде бағасы шығады. Ал енді құнын бағасына бөлсек, саны шығады. Бұл белгілі нәрсе. Келесі, мысалы 8 теңге 8 дана. 8 теңге, бір данасы 8 теңге. 8 данасын табу үшін екеуін көбейтем. Жаңа айтылды ғой мына жерде. Міне, құнын табу үшін бағасы мен санын көбейтем. Құнын табу үшін бағасы мен санын көбейтем. 8 көбейту 8, сонда 64 болады. 9, так, бізде құны белгілі, бағасы белгілі, санын табуымыз керек. Мына жерде айттым, санын табу үшін құнын бағасына бөлеміз. Құны бізде 81, бөлеміз бағасына 9-ға. 9 шығады. Ал енді бағасын табу үшін құнын санына бөлеміз. Міне, бағасын табу үшін құнын санына бөлеміз. Сонда мына жерде 90-ды 9-ға бөлемін, 10 шығады. Мына жерде 9 дана, мына жерде 10 теңге. Келесі, дүкенде 5 жапсырмаға 40 теңге төленді. Міне, ал 9 жапсырмаға қанша теңге төленеді дейді. Так, ол үшін біз ең алдымен шешуі бір данасын тауып алуымыз керек. Ол үшін 40-ты 5-ке бөлемін, сонда 8 теңге. Бұл бір дана. Дәл осындай 9 дананы табу үшін 8-ге 9-ды көбейтем, 72 теңге бұл құны. Яғни 9 штуктың құны деген сөз. Келесі, бір жапсырманың бағасы бізде 8 теңге. Бір жапсырма бағасын біліп, 9 жапсырманың құнын тап. Біз бұл жерде бір жапсырманың бағасын біліп, 9 жапсырманың құнын таптық. Келесі, 6 қарындаш 42 теңге, дәл 63 теңгеге неше қарындаш түседі деп есеп шығарсақ болады. 6 қарындаш 42 теңге, ал 63 теңгеге неше қарындаш сатып алуға болады десек, біз 42-ні бірінші 6-ға бөлеміз, өйткені біз бір дана қарындаштың бағасын табуымыз қажет. Ал енді егер бір дана қарындаш 7 теңге болса, менің қолымда 63 теңге болса, мен неше қарындаш сатып ала аламын деген сұрақ қойсақ, 63-ті 7-ге бөлем, 9 қарындаш сатып ала алады екенбіз. Келесі, есепте дейді, бағандап есептеп есімізге түсірейік. Біріншісі міне 360 қосам 458. 0-ге 8 қосам 8, 6-ға 5 қосам 11, 1 ойда, 3-ге 4 қосам 7, ойдағы мен 8. 900 азайту 165. Қарыз берем, 10-нан 5 азайтам 5, қарыз бергенде мұнда 9 қалды, 9-дан 6-ны азайтам 3, мына қарыз берген соң 8 қалды, 8-ден 1-ді азайтам 7. Келесі, 809 азайту 145. Азайтам 9-дан 5 азайтам 4, қарыз берем 10-нан 4 азайтам 6, мұнда 7 қалды, 7-ден 1-ді азайтам 6. 357 қосу 283. Екеуін қосам 11 ойда, екеуін қосам 13 ойдағымен 14 тағы бір ойда, екеуін қосам 5 ойдағымен 6. Келесі, 506 азайту 99. Қарыз берем, 16-дан 9 азайтам 7, мұнда 9-ға, 9-дан 9 азайтам 0, мұнда 4 қалады. Келесі, 708 азайту 136. 8-ден 6-ны азайтам 2, мұнда 9 қалады, 10, 10-нан 7 азайтам 7, мұнда 8 қалады, 8-ден 1-ді азайтам 7, 772. Келесі, 6 қалтқана үшін 54 теңге төленді. Асынша есептен бастайық. 6 қалта дейді. Хат қалта екен. Хат қалтаға бізге 54 теңге төленді. Ал 45 теңгеге қанша қалта жасап сатып алуға болады? Шешуі, ол үшін біз 54-ті бірінші 6-ға бөлеміз, 9 болады, бұл бір дана. Ал 45 теңгеге қанша түсетін табу үшін 45-ті 9-ға бөлем, 5 дана түседі екен.
әсі. Біреуі 9 теңге тұратын дәптерге 45 теңге төленді дейді. Так, 9 теңге тұрады және 45 теңгеге алынды. Біреуі 7 теңге тұратын дәптер саны осынша дәптерге қанша төлену керек? Так, біреуі 9 теңге тұрса, 45 теңгеге алған болса, неше штук алды бұл жерде? Оны табу үшін шешуі 45-ті 9-ға бөлем. 5 дана алған екен. Дәл сондай штукты біз 7 теңгеден неше теңгеге ала аламыз? Ол үшін 7-ні 5-ге көбейтем, 35 теңгеге ала алады екенбіз. Басыншысы. Біреуі 4 теңге тұратын 6 дәптер қап үшін қанша төленсе, 4 теңге тұратын 6 қапты, ал 8 теңге тұратын дәптерге сонша қап төленді. Неше дәптер сатып алды? Қанша дәптерді? Онда 4-ті 6-ға так шешуі. 4-ті 6-ға көбейтем 24, сосын 24-ті 8-ге бөлем 3 дәптер. Келесі есепте 9 көбейту 7, қосам 49 бөлу 7. 9 7-ге көбейтсем 63, қосам 49 7-ге бөлсем 7. Екеуін қосам 70. Біріншісінің жауабы 70. Келесі 100 азайту 4 көбейту 6. 100 азайту екеуін көбейтем 24. Сонда бізде шығады 76. Келесі 8 көбейту 9 қосу 7 көбейту 5. 8 9-ым 72, қосам 7 5-ім 35. Жауабы 107. Келесі 9 көбейту 4 қосу 81 бөлу 9. 9 4-ім 36, қосам 81 9-ға бөлсем 9. Жауабы 45. Так, мында бізде 76 шықты, мында 107. Мында 45 шығады. Келесі 70 азайту 6 көбейту 7. 70 азайту 6 7-ім 42. Сонда бізде 28 шығады екен. Келесі 90 азайту 64 бөлу 8. 90 азайту жазып алам, 64 8-ге бөлем 8. Сонда азайтсам 82 шығады екен. Так, мына жерден жаңа бізде 28, мынадан 82 шықты. Келесі 45 бөлем 9 қосу 72 бөлем 8. 45 9-ға бөлсем 5, қосам 72-ні 8-ге бөлсем 9. Тең болады 14. Так, мынаның жауабы 14. 56 бөлем 8, 56 бөлем 7. 56-ны 8-ге бөлсем 7, қосам 56-ны 7-ге бөлсем 8. Жауабы 15. Так, 42 бөлу 7 көбейту 9 қосу 28. 42-ні 7-ге бөлем 8, жоқ 6, 6-ны 9-ға көбейтем 54. Осыған 28 қоссам 82 шығады екен. Әрбір тіктөртбұрыш қанша бөлікке бөлінген үлестерді жаз дейді. Так, мына тіктөртбұрыш бізде 6 бөлікке бөлінген, мынау бізде 3 бөлікке, мынау 2 бөлікке, мынау бізде 12 бөлікке бөлінген. Сабағымыз ұнаса лайк басамыз және астына комментарий жазып кетіңіздер. Каналымызға тіркеліңіздер.